Так, ё-моё, менің кузницам деген жаман уже ескіріп кетті. Не мынау шаң-шаң. Так, ё-моё, так. Балығым өз орнында. Компьютер, компьютердің сол жақта. Кроватым шаң болып жатыр, әлі жиналмаған. Так, видео бастайық, құрысын. Так, йоу, барлығыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен Ринко. Чё там, достар, қалайсыңдар? Достар, короче, бүгінгі видеода біздер деген өздеріңіз көріп тұрсыздар. Біз бүгін, достар, кузницама кәдімгі оформление, обновление жасайтын боламын, достар. Давайте бастайық сразу, короче, көп сөз, боқ сөз деген демекші, бәрін, достар, бүгін алып тастаймыз. Короче, бәрін алып тастаймын. Компьютер бәріне дейін, мына балық бәрін алып тастаймыз, достар, короче. Достар, үйдің ішінен не жасатсам болады? Так, короче, біздер бастайық, менде творческий режим бар, вообще кайф. Так, біздер бірінші холодильник алып алайық. Потом мынандай. Достар, бізге не жасау керек, короче, гарнитур, в общем, сондай нәрселер жасау керек. Я, достар, короче, біздер бастай берейік уже. Так, біздерде не бар? Мына жақта туалет, қол жуатын, бәрін қолымызға алып алайық. Короче, мына жақта не болсын? Потом мынау, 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 потом мынау. Все, осы. Или жоқ. Так, мына жаққа қол жуатын қылайық, потом мына жаққа осындай қылайық. Достар, сіздерге қалай көрініп тұр, нормально ма? Потом, достар, төбеге мынандай қойып тастаймыз. Иә, міне, вот осылай, осылай. Или жоқ, достар. Или бұны кішкене мына жақта ашып не істейміз, а? Жоқ, достар, что-то жараспай қалған сияқты. Жай, достар, короче, біздер деген былай істей берейік. В общем, осылай нормальный секілді. Вот біздерде мына жақ дайын. Енді бізге свеча керек, достар. Бізге свечаны қай жақтан аламыз? Так, мынандайды алып алайық. Потом біздерде сосиска дейді. В общем, мынандай, мынандай, мынандай нан алып аламыз, достар. Короче, көзімізге не түседі, бәрін аламыз. Так, все, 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 все. Так. Достар, короче, біз көп жерді ашамыз ғой. Тоқта. Мына жерді ашып қойсақ. Жоқ. Жоқ, пока ашық тұра берсін. Сосын, достар, біздерде туалет, туалетке біз бөлек бөлме керек секілді. Бірақ, достар, пока ол туалетті көре жатамыз. Так, бізде мынандай, в общем, осыны бүйтіп қойып қояйық. Так, жан-жағын бүйтіп ашып тастайық. Так, вообще, достар, ну, мына керек. Сол керек емес та ғой, в общем, алып тастайық мынаның бәрін. Достар, сіздерге видео ұнап жатса, лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар, әрине, менің еңбегімді бағалап, конечно, әдеттегідей ғой, короче, бізде. Так, так, так. Бізде артық қабырғалар көп, достар, прикинь. Бізде артық қабырғалар көп. Тоқта, мыналар артық емес. Мынау артық, мынау артық, мынау артық. Все, достар, короче, біздер ортаны аштық. Потом, достар, бізге не керек? Бізге, в общем, отыратын не керек? Маған фиолетовый түс ұнайды. Так, фиолетовый түсті біз мынаған ауыстырамыз, короче. Так, фиолетовый түсті, достар, біздер бір тоқта. Осы жақ, тоқта, бөлейін. Так, осы жаққа біреу. Осы жаққа біреу қойып қояйық. Достар, біздерде, в общем, осындай оформление шығып жатыр, және де біздер деген, короче, так, мынаның орнына қояйық. В общем, біздерде мынандай қылып қояйық. Вот, вот так, вот, вот, жоқ, былай, былай. И бүйтіп ашып қоясың. Вообще кайф, достар. Жақсы шығып жатыр деп ойлаймын, достар. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, если чё. Так, достар, короче, біздерде қол жуатын бар, ванна бар, мынау бар, душ бар. Біздің үй кішкентай, скоро уже дәу ету керек. Так, мынандай қойып, мынандай қойып қояйық. Потом бізге, достар, ойбай, компьютер керек екен ғой маған. Компьютер, достар, компьютер. Так, компьютерді біздер үшін осы жаққа қояйық, достар. Маған компьютер, по идее, керек емес секілді. Фиолетовый түс, менде фиолетовый түс ұнайды маған. Так, вот осылай, короче, бізде ноутбугымызды өйстіп қоямыз. Так, ноутбукты ашпай ақ қояйықшы пока. Сосын, достар, маған, короче, отыратын орындық, мына жақта флешка, бұлар пока мен қоймай тұра тұрайын. Потом, достар, бізге, в общем, мынандай орындықтар керек болады. Так, біздер мынау орындық что-то қандай мынау? О, вообще четкий кетті. Так, мынау қалай ашады өзі? Ноутбукты, достар, негізі ашуға болады. Так, қолымнан алып тастайын. Так, все, все. Үй, анау, а, міне, тоқта. Достар, міне ашылды, короче. Достар, қасында потом бұның уже бізге роутер деген нәрсе керек болады. Бізде роутер. Роутерді бәрін фиолетовый қылып қояйық, достар, короче, вот. Бізде осылай тұра берсін, достар. Короче, біздерде роутер дайын. Потом біздерде флешка керек болады. Мына флешканы, короче, тас ішіне қоя салайық. Потом, достар, біздерде мына жақта, короче, роутер, вот, подключиться, бізде Wi-Fi ноутбукта қосылды. Өте керемет, достар. Потом, достар, біздерге не керек? Бізге бұл жақтан ештеңе керек емес. Жаңа бір жақтан бір бәле көрген сияқтымын мен. По идее, мен оны қаяқтан көрдім? А, достар, айтпақшы, мына жақта мынандай бар екен ғой. Біз неғып мынандай соғып аламыз одан да? Біздерге осыны кәдімгі игровой орындық керек болады. Потом, достар, біздерде, а, міне, мына жақтан көрдім ғой. Міне, ұсталдың ба, бала? Так, достар, короче, мына жақта, в общем, кітап, сөре керек. Тұта бізде азғантай сөре ала алайық. Потом мына жерде, в общем, кітап керек болады. Кітап, мен, достар, оқымыстымын деп айтпай ақ қояйын, әрине, бірақ былай арасында іш пысқан кезде мен оқимын. Так, мынандай алайық. О, мынау вообще топ. А чё неғып қоймайды? Мына жаққа, далаға қойып көрейік. Не бұл? Өләс саған, вообще қоя алмаймын ма, не? О, міне, достар, қойылды. Все, қойылды, достар. Потом бізде сағат керек болады. Так, сағатты, в общем, осы жаққа қойып қойдық. Time set жазайын, time set day. Все, бізде сағатта бар уже. И потом біздерде бұны пока мына жаққа қоя тұрайық, бұл керек емес пока, бізге керек емес. Осы керек емес нәрселер бізге, в общем, пока видеоны созып, ондай қылып, короче, керек емес. Және, достар, біздерде азғантай ғана керек болады мынандай. Ойбай, ой, блин, мақұл. В общем, достар, біздерде осы. Потом біздерде тамақ ішетін жер, в общем, осындай болсын, типа. Ой, мынау дәу не ма? Ой, атаңа, нелет, неғып жолым болмай жатыр? Так, потом, достар, не бар? Достар, бір идея қосыңыздаршы маған да. То есть, в общем, мына еш қаяққа келмейді, прикинь, мына жаққа еш қаяққа келмейді. Мұнда, достар, біздер үшін мына жаққа қоямайық, осындай столик қоя салайық. В общем, ішкен, тамақ ішкенге, достар, бұл, если че. Потом осындай орындық. Өл, анау мынамен бірдей ғой. Короче, мынандай қоя салайық. Вот, осы жетеді, достар. Короче, біздер үйіміздің ішін өйстіп жаңарттық. Вот, осындай болды, достар. Лайктарыңызды басып, ұмытпаңыздар. Короче, біздерде осы. А, мен айтпақшы, сөре қойып қойдым ғой. Так, біздер өйстіп, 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 осылай жетеді. Все, достар, короче, біздің үй осындай болды. Ноутбук жаңа, ноутбук жаңа, бәрі фиолетовый. Достар, короче, біздің үй осы. Сыртын келесі видеода істейтін боламын. Достар, короче, видеоны лайктарыңызды басып, барлығын жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ринго. Давайте.